Жанбол Баймедиа. Халқым сияқты қорықпаймын, ақиқатты айтамын. Тиіп кетіп жатсам, айыптамай тыңдағын. Сен жайлы шындықты айтқаным үшін жек көрінішті болармын. Мен жаман атансам да, сен жақсы болшы қазағым. Өзгерген адам бекен, әлде заман бекен? Бай не кедейлігімізге қарамай тас бауыр болдық неден? Өзімізге ғана жан ашиды, адамдай сөйлейміз тозақ көрген. Жақынымыз көмек сұраса қараймыз оған көргенде адамды бөтен. Сөздер иманды болса да жәлеп көбінің жүректері ләззаттану үшін қаншама сөз ысырап етеді. Өзінікін алып болған соң аямастан тастап кете береді. Содан толып барады жаутаңдап қарайтын қазақтың көздері. Ал биліктегілерге келер болсам, бәрін айтқам, тағы не айтам, оларға дауа жоқ. Халыққа қойғандар бар қаям, жалақысы жүздеген мың, ал істеген істері бір тиын. Халық наразы болса да үндемейді, қазақ өзі бір қиын. Бәлкім өзгені өзгертпей тұрып өзің өзгеріп ал деп отқан боларсыз. Билікте отырсаңыз маған тіс қайрап отырған шығарсыз. Иә, дұрыс, бәрін өзімізден бастау керекпіз. Нурик ата, өтірік өлеңдеріңіз доғарып жұмысыңызды істеңіз. Халқым сияқты қорықпаймын, ақиқатты айтамын. Тиіп кетіп жатсам, айыптамай тыңдағын. Сен жайлы шындықты айтқаным үшін жек көрінішті болармын. Мен жаман атансам да, сен жақсы болшы қазағым. Сияқты қорықпаймын, ақиқатты айтамын. Тиіп кетіп жатсам, айыптамай тыңдағын. Сен жайлы шындықты айтқаным үшін жек көрінішті болармын. Мен жаман атансам да, сен жақсы болшы қазағым. Кішкене ой, 8 қатар мәтінге сыйғызуға тырысамын. Тыңда. Жанбол Баймедиа. Жек көреміз кісілерді, өздеріне керек кезде бізді еске алатын, қоңырау шалатын. Кешірмей өзіншіл болып сыншыл боламыз, бірақ неге алдымен өзімізді дұрыстап алмаймыз? Соңғы рет мешітке қашан бардың өзі? Қиналғанда ғана еске аласың Құдайды, жасаурап көзің таусылса да төзім. Ұмытпа досым, біреуге қол ұшын созсаң, саған да тура болады Құдайдың көзі. Сияқты қорықпаймын, ақиқатты айтамын. Тиіп кетіп жатсам, айыптамай тыңдағын. Сен жайлы шындықты айтқаным үшін жек көрінішті болармын. Мен жаман атансам да, сен жақсы болшы қазағым. Халқым сияқты қорықпаймын, ақиқатты айтамын. Тиіп кетіп жатсам, айыптамай тыңдағын. Сен жайлы шындықты айтқаным үшін жек көрінішті болармын. Мен жаман атансам да, сен жақсы болшы қазағым.